Ақтөбеде елдегі ұлттардың бекем бірлігін бейнелеген достық фестивалі өтті. Әр этномәдени бірлестік өкілдері татулықты үндеген театрландырылған көрініс қойып көрме ұйымдастырды. Өнер ұжымдары концерт қойып көпшіліктің ықыласына бөленді. Микалиян Арютюн Халықтар Достығы фестиваліне жеке сурет көрмесіне алып келген. 79 жастағы қария қиялын қағаз бетіне түсіріп бейнелеуді осыдан 10 жыл бұрын бастапты. Содан бері қолынан қаламы түспей талай сурет салған. Ішінде қазақ еліндегі тарихи нысандардың да бейнесін көруге болады. Өзінің айтуынша, бұл өнер ұлттарды жақындастыруға сеп болатын бірден бір бағыт. Я сам художество любил. Мен көркем суретке бала күнімнен құмар болдым, бірақ үлкейген шағымда ғана сүйікті ісіме қол жетті. Сөйтіп, сурет салып, туындыларымды жақындарыма, достарыма сыйлап келемін. 1 мамыр мерекесі қарсаңында ұйымдастырылған шараға Ақтөбеде қызмет ететін 16 этномәдени бірлестік қатысты. Олар өздерінің ұлттық болмыс бітімін айшықтайтын нақыштарын көрмеге қойып, сахна төрінде ән айтып, би билеп, арасында әр халықтың өлеңін шырқап, қазылар алқасы мен қалың көрерменнің қошеметіне бөленді. Мұндай шара Ақтөбеде бірлік мерекесі күніне орай дәстүрлі түрде өтіп тұрады. Ал бүгінде облыста 90-нан астам ұлт өкілі бір-бірімен тату өмір сүруде. Әр салада еңбек етіп, ортақ отанның дамуына үлес қосып келеді. Өздерінің ұлттық болмысын сақтап, жан-жақты даму үшін барлық жағдай жасалған. Тіпті кейбірінің өзіндік салт-дәстүр, мәдениет, тіл және мемлекеттік тілді оқытатын шексенбілік мектептері де жұмыс істеп тұр. Қазіргі таңда барлығының тілегі бір. Ол біздің еліміздегі тыныштық, еліміздің ынтымағы. Өнер арқылы, шығармашылық арқылы, осы көрсетіп қолдарынан жасаған бұйымдары арқылы біздің халықтардың арасындағы достықты, ынтымақты білдіруге тырысатын арнайы тәрбиелік мәні зор, насихаты зор шара деп есептейміз. Облыстық деңгейде ұйымдастырылған Халықтар Достығы фестивалі жоғары деңгейде өтті. Ал 1 мамыр күніне Ақтөбеде бірқатар шара жоспарланған. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24.